Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақбала. Бүгін 5 минутта дайын болатын өте дәмді салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Ең алдымен суға піскен тауықтың етін суытып, осылай ұзынша қылып турап аламыз және де тарелкамызға орналастырамыз. Тауық етін орналастырып болғаннан кейін осылай жұқалап майонезді жағып шығамыз. Екінші қабатына консервіленген тәтті жүгеріні орналастырып шығамыз. Жүгеріні орналастырғаннан кейін тағы да бір қабат майонез жағамыз. Үшінші қабатына піскен жұмыртқаны ұзынша етіп турап саламыз. Жұмыртқадан кейін тағы да майонез жағып шығамыз. Одан кейін балғын қиярды ұзынша етіп турап, дәл осылай орналастырып шығамыз және одан кейін де майонез жағамыз. Ең соңында бетіне картошка пайды орналастырып шығамыз. Мінекей осымен өте жеңіл дайындалатын әрі өте дәмді, өте әдемі салатымыз дайын болды. Баршаңызға жасап көруге кеңес беремін. Ас болсын.